Кешарақ тікілі эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Риат Шони. Және де бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Бүгін энергетиктердің төл мерекесі. Мейрам күні Севказэнерго акционерлік қоғамының маңдайалды мамандарын облыс әкімі Ерік Султанов марапаттады. Ал бірқатар жұмысшыларға жаңа пәтерлердің кілті табысталды. 2017 жылы өңірде 3564 түлек мектепті бітірмек. Енді оқушылар ОБТ-ны жаңа форматта тапсыратын болады. Енгізілген жаңашылықтар қандай? Коллекционерлердің құлағына алтын сырған. Ұлттық банк жаңа жыл қарсаңында тың монеталарда айналымға шығарды. 22-ші желтоқсан энергетиктер күні. Әр желтоқсанның 3-ші жексенбісінде аталып өтілетін мереке биыл 2-ші Петропавл жылу электроорталығының 55 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Сала мамандарын қос бірдей қуанышпен өңір жетекшісі Ерік Султанов құттықтап, бірқатар маңдайалды маманға құрмет грамоталар мен алғыс хаттар табыс етті. 1961 жылы өңірімізде нөмір 2-ші Петропавл жылу электроэнергия орталығының алғашқы қазандық агрегаты іске қосылды. Міне содан бері 55 жыл қатарынан орталық солтүстік қазақстандықтарға өз жылуымен жарығын сыйлауда. Биыл кәсіпорынның электрлік қуаттылығы 541 мегаватты құрап отыр. Өткені ағымдағы жылы мұнда жаңа қазандық пен турбоагрегат іске қосылды. Қазір аталмыш орталықта 2000-нан астам адам еңбек етуде. Тұрғындарды қажетті жылу және жарықпен қамтамасыз ету үшін олардың әрқайсының жұмысы маңызды. Өңіріміздің энергетика саласы тәуелсіздік жылдарында үлкен даму жолынан өтті. Өңіріміздегі ірі кәсіпорын талай қиындықты жеңіп, бүгінде аяғына нық тұрды. Солтүстік қазақстандық энергетиктер өздерінің кәсіби шеберліктерінің арқасында облыстық қауіпті тіршілігін кәсіпорындардың үздіксіз жұмысын жоғары деңгейде қамтамасыз етуде. Биыл 22-ші желтоқсан энергетиктер күні 2-ші Петропавл жылу электроэнергия орталығының 55 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Қос мерекеге орай облыс әкімі Ерік Султанов сала мамандарын атқарған қажырлы еңбектері үшін марапаттады. 2-ші Петропавл жылу электроэнергия орталығының бас метрологы Салават Галямов бүгін аймақ басшысының алғыс хатына ие болды. Ол кәсіпорында 2002 жылдан еңбек етуде. Мен алдымен метрология бойынша инженер болып жұмысқа орналастым. Кейін цех меңгерушісінің орынбасар болдым. Қазір орталықта бас метрологпын. Бүгінде менің қарамағымда 8 адам жұмыс жасайды. Әрқайсысы өз ісінің шебері. Сондай-ақ бұл күні екі адамға құрметті энергетик атағы берілді. Борис Кавзалов солардың бірі. Бұл оның алғашқы марапаты емес. Осыдан 5 жыл бұрын метролог маманға өз ісінің үздігі медаль табысталыпты. 96-го года в этом. Екінші Петропавл жылу электроорталығына мен 1996 жылдар орналастым. Биыл энергетика саласына келгеніме 20 жыл толды. Жұмысымыз ауыр әрине. Жерлестеріміз жылы жерде болу үшін тер төгудеміз. Бүгін еңбегімнің бағаланып жатқанына қуаныштымын. Бұл жетістіктеріміз біздің алдағы жұмысымызға өзінің оң әсерін беретініне сенімдімін. Бүгін кәсіби мерекелер күнінде 58 энергетик түрлі марапатқа ие болды. Шара концерттік бағдарламаға ұласты. Айгер Миржанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Энергетиктер күні Петропавлда шағын отбасылық жатақхана қолданысқа тапсырылды. 90 пәтерлі үйдің 18-і баспана кезегінде тұрғандарға берілмек. Қалған пәтерлерді Севказэнерго акционерлік қоғамының жұмысшылары жалдап тұрады. Тұрғын үйдің ашылу салтанатына облыс әкімі Ерік Султанов қатысты. Кезінде қаңырап бос тұрған бұл үй Севказэнерго акционерлік қоғамының қаражаты есебінен қайта қалыпқа келтірілді. Ал сыртқы инженерлік желілерді тартуға қаражат облыс қазынасынан бөлінді. Үйдің ашылу салтанатына өңір жетекшісі Ерік Султанов қатысып, баспананың таспасын қиды. Кейін аймақ басшысы жатақхананың ішін аралап көріп, құрылысшылардың жұмысына жоғары бағасын берді. Осы күні Севказэнерго акционерлік қоғамының жұмысшыларын энергетиктер күнімен құттықтады. Бүгін кәсіби мереке күні Севказэнерго акционерлік қоғамы өз қызметкерлеріне және қала тұрғындарына мына жаңа жатақхананы тапсырып отыр. Бұндай қадам біздің тұрғындар үшін олардың көңіл күйіне жақсы ерекше ықпал етеді деп ойлаймын. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығында осындай үлкен сыйлық жасап атқан
компания башыларына алғысымызды білдіреміз. 90 пәтерлік үйдің 18-і баспана кезегінде тұрғандарға берілмек. Қалған пәтерлерді Севказэнерго акционерлік қоғамының жұмысшылары жалдап тұрады. Денис Шишкин солардың бірі. Ол осыған дейін ата-анасымен тұрып келген. Настроение замечательное. Кәсіби мереке қарсаңында жұмысшыларға үй беріліп жатқаны қуантады. Пәтердегі бөлмелер кең, әрі жарық, орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Алдағы уақытта енді үйленіп, келіншегіммен осында қалағанымша тұра аламын. Жамбыл көшесі 223 мекен жайында орналасқан тұрғын үйдің әр пәтерінде ас бөлмесі мен жуынатын орны бар. Берік Қасен, Михаил Казначеев, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Мағжан Жұманбаев аудандағы Ноғайбай ауылында әлеуметтік маңызға ие нысан іске қосылды. Көп функционалды демалыс орталығын жергілікті кәсіпкер Алтынбек Сапаров өз қаражатын ашып отыр. Атаулы оқиғаға ортақтасқан облыс әкімі Ерік Сұлтанов ауыл тұрғындарын ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойымен құттықтады. Толығырақ Қазақстан Петропавл телеарнасындағы әріптестеріміз әзірлеген бейнематериалда. Мағжан Жұмабаев ауданындағы Ноғайбай ауылында көп функционалды демалыс орталығы ашылуда. Жаңа нысанның таспасын облыс әкімі Ерік Сұлтанов қиды. Ауыл тұрғындарының игілігіне берілген мекемені жергілікті кәсіпкер Алтынбек Сапаров өз қаражатына тұрғызған екен. Ноғайбай ауылы тәуелсіздік жылдарында көркейіп, дамып келе жатқан елді мекендердің бірі. Мен ауылдың көшелерін асфальт төсеп, жарықтандырып, әр үйге су тартып, спорт алаңын салып, мектепті қамқорлығына алған Ноғайбай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығына ерекше алғысымды білдіремін. Ашылған орталық халықтың осы уақытын өткізіп, спортпен айналысуға мерекелік шаралар ұйымдастыруға аса қажет нысан. Ноғайбай болашағы бұлыңғыр елді мекендердің тізімінде еді. Кейін аграрийлер келіп, жұмыс орындары пайда болып, ауылдың тамырына қан жүгірді. Тіпті қазір тұрғын үйлер мен әлеуметтік маңыздағы нысандар бой көтеруде. Ауылда су да бар, жол да бар, свет те бар, нан да бар. Сол бәрі президенттің арқасында болып жатыр. Өйткені ол кісілер льготный кредит бермесе, президентіміз ауыл шаруашылығы көп бөлмесе, бұл болмас еді. Сол ауыл шаруашылықтың, мал шаруашылықтың арқасында үлкен жетістікке біз жетіп атырмыз. Салтанатты жиын барысында облыс әкімі Ерік Сұлтанов ауылдың көркеюіне атсалысып жүрген бірқатар азаматтарды марапаттады. Олардың қатарында Ноғайбай серіктестігінің механизаторы Берік Есмағұлов та бар. 37 жылға жуық жұмыс істеп жатырмын, механизатор болып істеймін. Жағдайы бәрі тамаша, жақсы. Айлық жас бәрін аламыз. Енді көріп отырған жастар көшеде бәрін асфальт салып, свет тартып, үй бастай су қосты. Мұтымымыз ашылды. Елді мекен тұрғындар ауылдағы алға басушылықтарға дән риза. Жаңа демалыс орнында түрлі шараларды өткізуге барлық жағдай жасалған, ішінде қонақ үй мен кітапханасы да бар. Өңір жетекшісі мәдениет ошағының жұмысымен танысып, оң бағасын берді. Жиын соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Ақбөпе Тәңірберген, муниципалдық телеарна. Бұрынғы қателігінен сабақ алмады. Өткен аптада хирургтер тұрғылықты мекенжайы жоқ бір адамның екінші аяғын кесіп тастауға мәжбүр болды. Ол мас күйінде далада жатып қалып, аяғын үсітіп алған. Дәрігерлердің жұмысы әсіресе жаңа жылда мерекелеу кезінде көбейеді. Осы уақытта денесін үсік шалғандардың қатары күрт артады екен. Дененің әр бөлігін бірінші екінші дәрежелі үсік шалған кезде соншалықты алаңдауға негіз жоқ. Үсіген жер біртіндеп өздігінен жазылады дейді дәрігерлер. Бастысы дер кезінде қол аяқты жылытып, қан айналысын жақсарту үшін суықтан зақымдалған жерлерді қолмен уқалау керек. Бірінші дәрежелі үсік шалғанда үсіген тері қабатын қызарғанша жылы алақанмен жылытып, уқалау қажет. Жүн матамен, демнің жылуымен жылытып, соңынан мақта дәкемен таңады. Екінші, үшінші дәрежелі үсік шалғанда тез жылыту, массаж немесе уқалау жасаудың қажеті жоқ. Зақымдалған жерге жылу шығармайтын дәке немесе қалың мата таңу қажет. Сонда терінің жасушалары өлмейді. Зардап шеккендерге ыстық тамақ, ыстық шай беріледі. Теріңіздің реңі ақшыл көк болса, ауырған жерді сезбесеңіз, бірден дәрігерге жүгініңіз. Себебі бұл үсік шалудың белгісі. Тер ісімеу үшін бетке қаздың майын жағып алып, үйден шығарда жылы киініп шығу қажет. Қолғап та қалың болу керек. Таңертең қол мен бетті сабынмен көп жууға болмайды. Тердің майы құрғап, аязда бетіңізді үсітіп аласыз. Қол үсігенде оны қармен ысқылауға болмайды. Үнемі жылы киініп жүрген дұрыс. Өткен аптада денесінің әр бөлігін үсітіп алған 5 адам үшінші қалалық аурухананың жарақат бөліміне келіпті.
без постоянного места жительства с отморожением. Тұрғылықты мекен жайы жоқ бір адамның екінші аяғын кесіп тастауға тура келді. Ол мас күйінде далада ұзақ уақыт жатып қалған. Зардап шегуші бір аяғын бұрындары үсітіп алып, үш рет ампутация жасатыпты. Сол қателігі оған сабақ болмаған. Тәжірибе көрсетіп отырғандай көбінесе бейқам адамдар осындай жағдайларға душар болады. Дәрігерлердің жұмысы әсіресе жаңа жылды мерекелеу кезінде көбейеді. Осы уақытта денесін үсік шалғандардың қатары күрт артады екен. Берік Қасен, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Өңірімізде ауа райының күрт төмендеуіне байланысты тәртіп сақшылары күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Әсіресе бұл күндері оқыс оқиғаларды болдырмау үшін қала сыртындағы тас жолдарда патрульдік полицейлер кезекшілік құруда. Олар жолда тоқтап қалған көліктердің мониторингін жасайды. Сондай ақ тәулік бойына мобильдік топтар далада қаңғып жүрген тұрғылықты баспаналар жоқ адамдарды алып кетіп түнеу үйіне жеткізеді. Мұндағы қаңғыбастарға Қызыл Жартай қоғамының еріктілері ыстық тамақ дайындап, полицейлер жылы киімдер жинап берген. Айта кетсек, бұл жерде қараша айынан бастап 700-ден астам адам түнеген. Қазақстандық аграрийлер ресейлік Петербор зауытына барды. Бұл сапарда Қостанай, Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарынан 20-дан астам шаруа бас қосты. Олар атаңызға айналған Кировец тракторын шығаратын кәсіпорынға барып, өндіріс ошағымен танысты. Сонымен қатар қос тарап екі жақты келісімге қол қойды. Ресейдің Петербор тракторы зауыты ашылғалы бері жарты ғасырға жуық уақыт өткен. Соңғы 15 жылдың ішінде елімізде аталмыш акционерлік қоғамды Орал ЛТД компаниясы таныстыруда. Биыл олар қазақстандық аграрийлер үшін Санкт-Петербор қаласына сапар ұйымдастырды. Мұнда жерлестерімізге зауыт цехтарына экскурсия жасатып, дәнекелеу жұмыстарынан дайын өнім шыққанға дейінгі өндірістік процесті көрсетті. Мы продолжили масштабную. Ағымдағы жылы біз зауытты заманауи құрылғылармен жабдықтау бойынша инновациялық жобаны қол қалдық. Бұл өзгерістер біздің өнімнің көлемін өткен жылымен салыстырғанда 80% қарттырды. Сонымен қатар бұл трактордың конструкциясы өзгеріп, сапасы жақсарды. Жаңа кабина мен жаңа қорап орнатылды. Биылғы жылы Кировец техникасы жоғары сапа мен қолжетімді бағаның арқасында бірден бірнеше елдің нарығына шықты. Бұл тізімде Канада, Австралия, Чехия, Польша мен Франция да бар. Бірақ басты жетістік Қазақстан нарығындағы 250 ваттың күшіне ие тракторлардың арасында көш бастауы. Жыл сайын республикамызға қуаттылығы әртүрлі болатын 150-ден астам машина жіберіледі. Өйткені біздің еліміз кировецтардың ірі импорттаушыларының бірі. Әлем бойынша Қазақстан біздің тауарды алатын мемлекеттер арасында көш бастап тұр. Бүгінде біз жылына бұл елге 150-ден астам машина экспорттаймыз. Алдағы уақытта сұраныс өседі деген сенімдеміз. Өйткені қазір біздің техникалар жаңартылып, заманауи талапқа сай етілді. Енді келер жылы аталған мемлекетке 200-ден астам трактор жіберуді жоспарлап отырмыз. Қазір Қазақстан жерінде аталмыш зауыттан 10 жыл бұрын шыққан 17 мың кировец жұмыс жасауда. Оларды жақын арада 400 аттың күшіне ие жаңа тракторлар алмастыру керек. Өйткені осы деңгейде көліктер аз уақыттың ішінде кез келген агрономиялық тапсырмаларды орындауға қауқарлы. Бұл кездесуде қазақстандық аграрийлер заманауи техника жеткізу бойынша 16 келісімшартқа қол қойды. Бүгін екі жақты келісім шартқа қол қойдық. Алдағы уақытта зауыттан бізге бір трактор жеткізіледі. Қазақстан мен Ресей арасындағы дәл осындай іскерлік қатынастар одан әрі нығая берсе екен. Бұл сапар мен үшін жемісті болды. Біз К-744 Кировец тракторын сатып алуды жоспарлап отырмыз. Онымен қоса егін егу кешенінде алсақ дейміз. Өйткені бізге бұл зауыттың техникасы ұнайды. Бизнес кездесулерден кейін жерлестеріміз Невадағы тарихи жерлерді аралап, Санкт-Петербор қаласының мәдени өмірімен танысты. Айгер Мержанова, Кристина Горбаченко, муниципалдық телеарна. 2017 жылы мектеп түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуді жаңартылған форматта тапсырады. Ал таңдаулы пән бір емес, екеу болмақ. Түлектер аттестаттарын алу үшін мектеп қабырғасында 5 пәннен емтихан. Ал жоғары оқу орнына түсу үшін сонша сабақтан ОБТ тапсыратын болады. Ал кей сұрақтарда бірнеше жауап болмақ. ОБТ-ның өзгертілген форматы жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Келер жылдан бастап мектеп бітіруші түлектер бір емес енді екі сынақтан өтетін болады. Алғашқысы ол білім ұяларында аттестатты алу үшін емтиханды тапсырса, келесі жоғары оқу орнына түсуге арналған ОБТ. Осылайша түлектердің білімін тексеру одан әрі күрделене түсті. Бірақ бұның арқасында алтын белгіні алу жеңілдеді. Бұрындары төс белгіні тек ұлттық бірыңғай тестілеуден кілең 5 алып шыққан оқушылар тағынса, енді оны мектептегі емтиханды жоғары бағаға тапсырғандар да еленеді. Жалпы білімдерін университетте жалғастырам деген түлектер бұдан былай
міндетті үш пәннен бөлек, екі сабақты өздері таңдайтын болады. Абудос Мұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатының оқушысы Саягүл Сәрсенбиева болашақта филолог мамандығын меңгермек. Ол қазіргі өзгерістер күрделене түскендіктен дайындықты күшейттік дейді. Қазіргі уақытта біздің мектепте ұбт-ға дайындық өте қызу түрде жүріп жатыр. Ол біздің жаңағы оқу іс меңгерушілерінің бізге құрған жаңағы күнделікті күн тәртіптерінің арқасында өте қызу жүріп жатыр. Бірақ осы жылы жаңа форматты енгізді. Әрине, ол біраз қиындықтар туғызып жатыр. Бірақ оған қарамастан біздің жаңағы мектебіміздің беделіне қарап, біздің мектебіміздің осындай мұғалімдерінің арқасында біз біраз шыңдарды бағындырып жатырмыз. ОБТ жоғары оқу орындарына түсуге арналған емтихан мен мемлекеттік гранттарды бөлетін жүйе болмақ. Бұның сұрақтары да жаңартылады. Шекті ұпай сол қалпы 50 балл. Ал талапкерлер 3,5 сағаттың ішінде берілген 120 сұраққа жауап берулер қажет. Түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуде таңдайтын екі пән мамандықтарына байланысты болулары керек. Олар жұп болады. Яғни физика таңдалса, оның қатарында математика жүреді. Ал міндетті үш сабақта оқушының функционалдық сауаттылығы тексеріледі. Профильді пәндерде 30 сұрақтың 10-да 2 немесе одан да көп жауаптар болады. Ал қалған 3 пәнде бір дұрыс жауап бар 20 сұрақ беріледі. Ал мектеп қабырғасындағы емтиханға келер болсақ, онда да түлектер 5 пәннен сынақ тапсырады. Олардың 4-еуі міндетті. Ал соңғысын оқушы болашақ мамандығымен байланыстырып өзі таңдайды. Ол пәннен түлек тест жазатын болады. Обязательные экзамены – это... Міндетті төрт пәнде Қазақстан тарихы, алгебра, қазақ және орыс тілдерінен емтихан тапсырады. Тарих ауызша, ондағы билетте 2 сұрақ болады. Ал үшінші тапсырмада оқушы карта кестелерімен жұмыс жасайды. Қазақ мектептеріндегі оқушылар орыс тілінен. Орыс тілді мектепте оқитындар қазақ тілінен тест тапсырады және өз ана тілдерінде эссе жазады. Ал алгебра пәні бойынша түлектер бақылау жұмысын орындайтын болады. Айта кету қажет, ОБТ-дан тек таңдаулы түлектер ғана босатылады. Яғни математика пәнінен 5 халықаралық олимпиадада жеңіске жеткен оқушылар сынақтан өтпей, бірден грант иегері атанады деп жоспарланған. Қазіргі таңда оның тізімін білім және ғылым министрлігі әзірлеу үстінде. Жалпы биыл өңірде 3564 түлек мектепті бітірмек. Олардың 130-ға жуығы алтын белгіге үміткер. Сынақ кезінде түлектерді тасымалдауға, жатақханаларға орналастыру мен тамақтандыруға облыстық бюджеттен 7 миллион теңге қарастырылған. Жалпы мектеп қабырғасындағы емтихан маусымның 1-мен 20-сы, ал ОБТ маусымның 20-сымен шілденің 1 аралығында өтетін болады. Рияшуни Хазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Жаңа жылға жақсы сыйлық. Ұлттық банк монета сыйлық сериясына номиналы 100 теңгелік жаңа жылдарыңызбен ескерткіш монеталарын айналымға шығарды. Тік бұрышты монетаны 10800 теңгеге сатып алуға болады. Тағы қандай теңгелер шығарылды? Оларды қайдан алуға болады? Сұрақтар жауабы әріптесі Мағжан Ахмадинаның материалында. Петропавлдықтар үшін жағымды жаңалық. Ұлттық банк айналымға қалалар сериясындағы соңғы монетаны шығарды. Ол Петропавл қаласына арналған. Онда шаһарымыздың гербі бейнеленген. Монеталар нейзильбер қоспасынан жасалыпты. Диаметрі 23 мм, ал салмағы 4,71 граммды құрайды. Бұл монетаның номиналы 50 теңге. Бұл монеталар біздің Қазақстан Республикалық банк филиалдарында сатып алуға болады. Осы Петропавл монетаның жалпы тиражы 50 000 дана. Бүкіл Қазақстан бойынша. 50 теңгеліктің айналымға шығарылғанына 2 күн болды. Онымен сауда жасауға да болады. Ал жаңа жылдық сыйлыққа не аларын білмей жүргендердің құлағына алтын сырға. Ұлттық банк монета сыйлық сериясынан номиналы 100 теңгелік ескерткіш монета шығарды. Шақа 925-ші сынамалы күмістен жасалған. Таралымы 4000 дана. Бұл монета сіз өз туыстарыңа, жақындарына сатып алуға болады. Бұл монетада жаңа жылдарыңызбен 3 тілде бейнеленген. Және бұл монетаның сатылу бағасы 10800 теңге. Бұл монета ерекшелігі ол 4 бұрышты. Тағы қаржы институты жүректен жүрекке сериясымен махаббат монетасын қолданысқа енгізді. 3000 данамен шығарылған шақаның құны 14600 теңге, салмағы 31,1 грамм. Монетаның сырт жағында екі ғашықтың алтындалған бейнесі бар. Мағжан Ахмадин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық Әмбебап ғылыми кітапхана қоры соңғы ширек ғасыр ішінде 3000-нан аса туындымен толыққан. Оның жартысына жуығы қазақ тілінде жарық көріпті. Осыған орай аталған мәдениет ошағында ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған кітап көрмесі өтуде. Шарада тарихтан сыр шертетін туындылармен белгілі ақын жазушылардың еңбектерін кездестіруге болады.
Мына қаз-қатар қойылған сөрелерде 500-ге жуық кітап бар. Олар қазақ, орыс, ағылшын, тіпті түрік тілдерінде басылыпты. Көрменің алғашқы бөлімі елбасыға арналған. Онда тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев жайлы жазылған еңбектерді кездестіруге болады. Кейінгі кезекте еліміздің ширек ғасыр ішіндегі жеткен жетістігі туралы туындылар қойылған. Бұл кітап көрмесінде тәуелсіздіктің 25 жылында біздің кітапхананың қорына түскен кітаптар қойылған. Әрине, бұл жылдар түскен барлық кітаптарды бір кітап көрмесінде қамту мүмкін емес. Сондықтан да біз солардың ішінен ең маңыздыларын, ең іргелі деген туындыларды іріктеп алдық. Айта кетейік, көрмеге қойылған бұл еңбектерді кез келген жастағы адам оқи алады. Мәселен, мына менің отаным Қазақстан атты туынды 7 мен 10 жастағы бастауыш сынып оқушыларына арналған. Кітаптың формасы ерекше. Ол киіз үйге ұқсас жасалып, түрлі түсті бояулармен безендіріліпті. Қазақстанның ежелгі тарихынан бастап, рәміздері, табиғаты, құстары, жалпы ұлттық тағамдары, ұлттық киімдері, Қазақстанның ірі қалалары және барлық облыстары туралы қысқаша мәліметтер берілген. Бұл кітап біздің кітапханада әзірше бір ғана дана, келешекте бұндай біздің қызықты кітаптарымыз әлі де көбейеді деп ойлаймыз. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігі, мәңгілік елдің ұлы тарих атты кітап көрмесінде тағы белгілі ақын жазушылардың да еңбектері бар. Бұл құнды дүниелерді парақтай отыра рухани азық алуға болады. Биыл Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алғанына 25 жыл, ал желтоқсан оқиғасына 30 жыл толды. Сол жылы алаңға шығып, елдің егемендігі үшін күрескен ерлердің есімі әрқашан ұмыт болмайды. Мына кітап көрмесінен қайрат, ләззат сынды ұл-қыздардың ерлігі жазылған еңбектерді де кездестіруге болады. Сәбит Мұханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана қоры соңғы ширек ғасыр ішінде 3000-нан аса туындымен толыққан. Оның жартысына жуығы қазақ тілінде жарық көріпті. Айта кетейік, Петропавлда Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі мәңгілік елдің ұлы тарих атты кітап көрмесі желтоқсан айының соңына дейін өтеді. Байболат Құлтанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін. Амандықпен жүздескенше. Ауа райының демеушісі Аквафор, суға арналған сүзгілер. Сіз бөтелкеленген су сатып аласыз ба? Бірақ сіз нақты не үшін төлейсіз? Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі. Қарапайым жүйелермен салыстырғанда Аквафор Марион ас үйде 3 есе аз орналады. Суды 3 есе жылдамырақ тазартады. Жылына 9 тоннаға дейін су үнемдейді. Модульдердің қызмет мерзімі 2 есе көп. Ал қызмет көрсетуге жұмсалатын қаражат қарапайым жүйелермен салыстырғанда 2 есеге аз. Сізде әрдайым таза және пайдалы ауыз су болады. Аквафор Марион премиум класты ауыз су сіздің үйіңізде.